Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейінде ән кеші өтті. Шара Отан қорғаушылар күніне арналды. Ән жанның рухы музей ұжымы осы құдіретті паш ету жолында осы концертті ұйымдастыруда. Онда патриоттық әндермен қатар халық әндері де шырқалды. Шараға қазақ әскерінің жасөспірім буыны да көрермен ретінде қатысты. Мен сіздерді 7 мамыр Отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Сіздерге ашық аспан бейбітшілік тілеймін. Өз отанымызға сап түзуге дайынбыз. Сондай-ақ 55-12 әскери бөлімнің сарбаздары музей төрінен табылды. Өнерпаздар орындаған әндерге құлақ қойды. Азаматтарымызды осы ұлан ғайыр атырап қазақ даласын осы ақ найзаның күшімен, ақ білектің күшімен қорғаған бахадүр батырларымыздың осы ізін жалғастырушы отан қорғаншыларымыз, ел қорғаны азаматтарымызды осы келе жатқан отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Елім дейтін ер болмаса, ел дейтін қайдан болады деді ғой, сондықтан әрқашанда халқымыз айтады ғой, ел ерімен еңселі деп. Сол енді Әлихан Бөкей хан атамыз айтпақша, әрқашан осы ер азаматтарымыз мінезді болсын, жігерлі болсын. Еліміздің шекара қызметінің мамандары да көрермендер арасынан табылды. Ән бейбіт уақыттың ұраны, шекарасы тыныш, аспаны ашық елді ғана ән шырқалады. Көрермен ретінде келген әскери қызметшілер мен жас сарбаздар осы бейбітшілікті қорғау жолында қызмет етуге дайын екендіктерін айтады. Жанасыл Серікбол, Юрий Белевский, ЕТС ақпарат.